Өзбекстанда коронавирус жұқтырғандардың жалпы саны 42-ге жетті. Ресми Ташкент кеселдің таралуын тежеуге бар күш-жігерін салып жатыр. Ол қандай шаралар? Осы елдегі тілшіміз Жасын Біркенов баяндауға әзір. Ұлдар қазір бізбен тікелей байланысқа шықты. Жасын, қайырлы күн. Елдегі ахуалды өз аузынан білсек. Қайырлы күн, Бауыржан. Дөңгеленген дүниені дүрліктірген аурумен Өзбекстанда 42 адам ауырып жатыр. Қазір олардың арасында ауыр халде жатқандар жоқ. Күні кеше ғана жергілікті билік коронавирус жұқтырған науқастар үшін Ташкент шаһарында қысқа мерзімде 3 аурухана салынатынын мәлімдеген еді. Есесіне Өзбекстанда бір мезгілде 1000 науқасқа көмек көрсету үшін қажетті дәрі-дәрмектер мен диагностикалық құрал-жабдықтар жеткілікті деп сендіріп отыр санитарлық-эпидемиологиялық бақылау мемлекеттік инспекциясы. Алайда дәріханаларда бетперделердің тапшылығы қатты сезіледі. Тапқаның өзінде олардың бағалары шарықтап тұр. Бұрын 50 теңге тұрған бір рет қолдануға болатын маскаларды қазір 100-200 теңгеден саудалап жатыр. Үкімет осындай бетперделердің өндіріс көлемін 10 есе арттыруды жоспарлап отыр. Тағы бір айтып кететін жайт, Өзбекстанда осындай қиын қыстау заманда мінер атқа, ішер асқа зар болып жүргендердің арасында қорғаныс құралдарын тегін таратып жүрген жомарт азаматтар бар. Мысалы, Ташкенттегі Үчтеп ауданының тұрғыны Меккедегі қажылық саяхатқа жинап берген ақшасына 1000 метр мата сатып алған. Сөйтіп, өз үйінде бетперделер тігіп, оларды көшедегі адамдарға тегін таратып жүр. 5 күнде 1000-ға жуық азаматтың қолына маска ұстатыпты. Ойдынхон Хошимовадан мен кеше сұхбат алғанмын, соның сөзіне зер салсақ. Синтетический маскалардан ам яхшы. Бұл синтетикалық бетперделерден әлде қайда жақсы. Әрі бірнеше рет пайдалануға болады. 2 сағат сайын жуып таға бересіз. Мақтадан жасалғаннан кейін аллергия да болмайды. 1 метр селдір матадан 4 маска шығады. Қауіпті індеттен үйде жатып сақтанғанша, көшеде бетперделерсіз жүрген азаматтарға осылай көмектесуді ұйғардым. Күнде маска сатып ала беретін әр адамның мүмкіндігі бола бермейді. Бәрімізге ортақ қасіреттен пайда көріп жүрген алық сатарлар өкінішке қарай аз емес, бір ғымылап бір қарымайды шіркін. Өткенде Қазақстан қалалары арасында қатынайтын такси жүргізушілерді ақшаны ар-ұяттан адамгершіліктен жоғары қойған естігенде мен қатты қынжылдым. Қайта осындай сәттерде үміт пен күдік қатар билеген күндері бір-бірімізге демеу болуымыз керек емес пе? Оған қоса бүгін ұлысты ұйыстырған ұлы наурыз, ақпейіл жұртымыз қаншанда осы мейрамды, осы мереке күні ақ дастархан жайып, ақ тілек айтатында елдің тыныштығын, халықтың ынтымағын тілеген. Бұл күні көршісіне көмек беріп, сауапты ізгі істермен айналысуды ұмытпайық. Бауыржан, Жасын, дұрыс айтасың. Наурыз демекші, мынау өзбектер бұл мейрамды бір кең құлашпен тойлайтын халықтың бірі ғой. Биыл қалай болды? Биыл Өзбекстанда да наурызды жаппай тойлауға тыйым салынып отыр. Мұндағы халық ұлыстың ұлы күнін 5 күн тойлайтын. Қазақ егер көже дайындаса, мұндағы халық ала шапандағайын бүкіл ел болып сүмәлік әзірлейтін. Биыл ол да жоқ. Ақиқатын айту керек, мерекенің көңіл күйі мұнда сезілмейді. Менің артымдағы ғимарат ол Өзбекстан халықтарының мәдени орталығы. Жыл сайын ташкенттіктер әз наурызды осы орталықтың мына бір алаңында, оның артында саябақ бар, сол саябақта жаппай тойлайтын еді. Қазір бұл жерде менен басқа тірі жан жоқ секілді. Халықтың дені қазір үйлерінде отыр. Өзбекстандағы жағдай осындай. Бауыржан, аман болыңыздар, абай жүріңіздер. Өзіңе де соны тілейміз. Рахмет. Өзбекстаннан тікелей эфирде қосылған әріптесім Жасын Біркенов. Хабарымызды жалғастырамыз. Рахмет.